Сәлем, достар! Бұл ОБТ дайындалудың тың әдісі бағдарламасы. Біздің бағдарлама сенің тестті оңай тапсырып, жоғары бал алу үшін тиімді әдістер ұсынады. Бүгін біз Қарақытайлар мемлекеті туралы айтамыз. 10-11 ғасырларда ұйғыр қағанаты құлағаннан кейін Орта Азиядағы саяси басымдыққа қидандар ие болды. Олар Қытайдан солтүстікке қарай Манчжурия, Уссури өлкесі аумағында өмір сүрген моңғол тілдес тайпалар ретінде атап өтіледі. Өзінің иеліктерін батыс бағытқа қарай кеңейткен қидандар 10-шы ғасырдағы орта ғасырлық шығыстағы ірі мемлекеттік бірлестіктердің бірін құрайды. Қидандардың үлкен мемлекеті тарихқа Ляо империясы деген атпен еніп, Тынық мұхиттан Алтайға дейінгі жерді алып жатты. 1125 жылы қидандар мемлекетін Қытай мен Манчжуриялық Чжурцзен тайпасының біріккен күштері талқандайды. Қидандардың бір бөлігі жаулап алушыларға бағынады, қалған бөлігі Юлюл Ташидің басшылығымен батысқа жылжып, солтүстік шығыс Жетісуға келіп кірді. Қидандардың батыс бұтағының билігі Жетісудың бір бөлігіне бекіп, жергілікті түркі тілдес халықпен араласқаннан кейін олар Қарақытайлар деген атпен белгілі болды. Бастапқы кезеңде солтүстік шығыс Жетісуға қоныстанған қидандар жергілікті билеушілерге бағынатынын білдірді. Алайда 1128 жылы Баласағын билеушісі қидандарды бағынбаған тайпаларға қарсы шығуға одақтас ретінде шақырғанда олар одақтас болудың орнына өздері Баласағын қаласын басып алады. Мемлекеттің негізін қалаушы Юлюл Ташид бір қатар жаулап алушылық жорықтар жасап өзінің шекарасын шығыста Енисейден, батыста Таласқа дейін кеңейтті. 1141 жылы Самарқанға жақын Қатуан даласында біріккен Салжұқ Қарахан әскерін талқандайды. Осылайша Қарақытайлар Бұхараны және бүкіл орталық Мәуереннахрды басып алады. Жетісу, Мәуереннахр және Шығыс Түркістан Қарақытай мемлекетінің құрамына енді. Алайда Қарақытайлық Гурхан қарахандықтар әулетін жойған жоқ, оларды өзінің вассалдары болуға көндірді. Қарақытайлар басқару жүйесіне өзгеріс енгізбеді және олардың өлке экономикасына, қоғамдық өмірі мен мәдениетіне тигізген айтарлықтай ықпалда болған жоқ. Гурхан хандардың ханы мағынасын білдіреді. Гурхан халықты тонауға тыйым салды, қатаң салық орнатты. Осы мақсатта 12-ші ғасырдың ортасында халық санағы жүргізілді. Өз маңайындағыларға енші жер бермеді, себебі өзара Қырғызстан және олардың күшейіп кетуінен қауіптенді. Жергілікті ақсүйек қауымының өкілдері Гурханның өкілетті басқарушыларына тәуелді болды. Олар өздерінің бағыныштыларына бақылау жасап қана қоймай, салық жинаумен де айналысты. Өлкеден салық жинау және оны Астанаға жеткізу жергілікті ақсүйектерге де тапсырылды. Мемлекетте түтін салығын салу жүйесі жүргізіліп, әр отбасы бір динардан салық төледі. 1143 жылы мемлекеттің негізін салушы Юлюл Ташид қайтыс болғаннан кейін билік оның жесірінің қолына өтті. Себебі Қарақытайларда билікке мұрагерлік ету құқығына еркектер ғана емес, билеуші рудың әйелдері де ие болды. 12-ші ғасырдың ортасынан бастап Қарақытайлар өздерінің салық саясатын біртіндеп өзгертіп, ашық тонауға көшеді. Бейбіт қоныстарды қырып жойған шабуылдар жасайды. Олар несториандық христиандар болып, алғашқы гурхандар исламға төзімділікпен қараған еді. Алайда 12-ші ғасыр соңында мұсылмандарға қарсы қудалау басталды. Жетісуда Қытайларға қарсы бағытталған мұсылман қозғалысы кеңейе түсті. 1208 жылы Қарақытайларға Моңғолиядан Шыңғысхан ығыстырған күшілік басқарған наймандар қашып келеді. Олардың келуімен Жетісудағы жағдай күрт өзгерді. Осы кезде Қарақытайлар қолайсыз уақытта Хорезм шахы Мұхаммедпен соғысты бастайды. Қарақытай мемлекеті өте қиын жағдайға қалады. 1210 жылы Хорезм шахы Мұхаммед Самарқан ханымен одақтаса отырып, Таласқа жақын маңда Қарақытай әскеріне шабуыл жасайды. Қарақытай әскері шабуыл жасауға мәжбүр болады. Олар жеңіліс тапқаннан кейін енді жергілікті тайпаларға билік етуден айырылады. Оңтайлы сәтті пайдаланған Күшлік хан және одақтастары Қарақытай билеушісін тұтқынға алады. Наймандар көсемі күшілік тұтқынға түскен Гурхан өлгенге дейін оның атынан елді басқарады. Қарақытай мемлекеті өмір сүруін тоқтатады. Жетісудағы билік найман билеушісі Күшілік ханға өтті. Енді тест сұрақтары. ОБТ-да бұл сұрақтар кездесуі мүмкін.
Сонымен бірінші сұрақ. Қарақтай мемлекетінің хронологиялық шегі. А. 1128-1212 жылдар. Б. 1141-1213 жылдар. С. 1120-1200 жылдар. Д. 1130-1185 жылдар. Е. 1145-1233 жылдар. Дұрыс жауап А. 1128-1212 жылдар. Келесі сұрақ. Қарақтай мемлекетін құрған орталық азиялық тайпа. Жауаптың нұсқалары. А. Қидандар. Б. Жалайырлар. С. Керейлер. Д. Наймандар. Е. Қоңыраттар. Дұрыс жауап А. Қидандар. Келесі сұрақ. Елуй Даши 1143 жылы қаза болған соң билікті кім қолына алды? Жауаптың нұсқалары. А. Ағасы. Б. Баласы. С. Әйелі. Д. Інісі. Е. Атасы. Дұрыс жауап әрине С. Әйелі. Келесі сұрақ. Ляо империясы қай жылы жеңіліске ұшырады? Жауаптың нұсқалары. А. 1212. Б. 1208. С. 1143. Д. 1141. Е. 1125 жылдар. Дұрыс жауап Е. 1125 жылдар. Монголиядан Шыңғысхан ығыстырған наймандар күшіліктің басқарумен жетісуға қашқан жыл. Жауаптың нұсқалары. А. 960 жыл. Б. 1141 жыл. С. 1125 жыл. Д. 1219 жыл. Е. 1208 жыл. Дұрыс жауап Е. 1208 жыл. Бүгінгі тақырыпқа қатысты кесте мен керекті мәліметті білім арнасының сайты www.bilimtv.kz сайтан табаласың. Бірақ түнде емес, күндіз көруге тұрыс себебі жетістікке жету үшін ұйқының қанық болғаны маңызды. ұбт-ға қалай дайындалу керек? Осы сұрақты әрбір білек өзіне қоятын шығар. Ендеше түлектерге кеңес айдарына назар аударайық. Я, мемлекеттік емтиханға қалай дайындалған дұрыс? Бірінші, біреулер 5-11 сынып аралығындағы кітаптардың бәрін алып оқиды, ал кейбірі тесттен бас алмайды. Осы әдістердің біріне ғана қатып қалып, ұстанып жүре берудің қажеті жоқ. Адам жан-жақты болуы шарт. Кітаптардың бәрін оқи берсе, басқа ештеңе кірмейді. Мәселен, бір кітаптың 4-5 тақырыбын оқып алып, сосын соған орайласатын тест сұрақтарына жауап берсе, қонымды әрі нәтижелі болады. Екінші, сынақ тесттерді толтырғанда ешкімнен көмек сұрамай, өзің істеуге тырыс, себебі кейбір оқушылар жанындағы достарына көмек сұрай береді. Бұл дұрыс емес. Үшінші, өзіңнің қолыңдағы тест кітапшаларын ғана емес, сыныптастарыңдікін де алып таныс. Саған беймәлім сұрақтар сонда жүруі мүмкін. Түсінбеген сұрақтарды сыныптастарыңмен бірге талқылаудан тайсақтама. Төртінші, бұрын оқыған тақырыптарды қайталап оқи бергеннің де пайдасы көп. Бесінші, тек оқумен отыра бермей, далада серуендеп достармен қыдыруға да уақыт табу керек. Тамақтану рационда дұрыстау керек. Тым тәтті әрі майлы тағам адам миының жұмыс үрдісін баяулатады. Шоколад, мәселен, адам миының дұрыс әрі тез жұмыс істеуін қамтамасыз етеді, алайда оны да көп жей беруге болмайды. Алтыншы, кейбіреулер ешқашан бармаған мешіттеріне немесе ғибадатханаларға тура ұбт тапсыратын жылдары барып сыйына бастайды. Өзі оқымай көктен көмек сұрай бергенде жөн емес. Сонымен қатар ырым-нанымға да қатты сене беруге болмайды. Жетінші, ұбт-ға дайындалумен қатар күнделікті сабақтарға да тиянақты дайындалу керек. Әсіресе қоғамдық білім негіздері, құқық, тәрбие сабағы дегендерді сабақ құрлы көрмейтіндер болады. Бірақ дәл осы сабақтарды жақсы оқыса университеттің бірінші курсына келгенде міндетті түрде өтетін философия, мәдениеттану, тарих сияқты пәндердің бағдарламасын игеруге көмегі көп тиеді екен. Сегізінші, ұбт-ға дайындық барысында тек бір сабаққа ғана, мысалы, әркімнің өзіне қиын соғатын сабағына ғана немесе математикаға ғана көңіл бере беру тіпті дұрыс емес. Тоғызыншы, достық, ADTH, достар, ұбт-ға дайындалу бұрышы тағы басқа да курстарға сеніп, өз бетінше оқымай қоюға болмайды. Курстардың өзі жоғары бал жинауыңа кеп білдік бер алмайды. Тоқсан ауыз сөздің тобықтай түйіні. Егер оқымасаң, алға қойған мақсатыңа жете алмайсың. Қашанда оқи отырып, қинала отырып, оптимистік көзқараста болған дұрыс. Біздің бағдарламаны сондай-ақ www.bilimtv.kz сайтынан да таба аласың. Келесі көріскенше, сау болыңдар!